Сәлем достар, арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін Супер Premiere Pro курсын қазақ тілінде бастайтын боламыз. Біздің курсымыз кімдер үшін пайдалы? Егер сіз ғаламторда мәліметтердің көптігінен неден бастарыңызды білмей жүрсеңіз, және де сізге қазақ тілінен басқа тілдер қиындық тудыратын болса, осы курс сіз үшін таптырмас олжа деп айтуға болады. Монтаж саласына кірген әрбір адамның көкейінде тұратын екі сұрағы бар. Ол қай бағдарламамен монтажды бастасам мен үшін ыңғайлы, және де монтаждау үшін менде қандай компьютерім болу керек, немесе ноутбугым болу керек. Осы екі сұраққа курс барысында толықтай жауап беруге тырысамыз. Біздің таңдаған бағдарламамыз ол Premiere Pro бағдарламасы. Монтаж саласы пайда болғалы үш ұғым сол сөзбен бірге қатарлас келе жатыр. Ол кесу, кесілген жерлерді біріктіру, біріктірілген жерлерді желімдеу, скотчтау, клейлеу деп айтып жатамыз. Алғашқы монтаж осындай сіздер қазір көріп тұрғандай монтажный столда жасалынған. Әрине, қазір біз дамыған заманда өмір сүреміз, бұндай столмен жұмыс жасамаймыз. Ол үшін бізге көмекке келеді Premiere Pro бағдарламасы. Алдымен монтаж ұғымына тоқталатын болсақ, сіздің видеоңыз керемет, әдемі, тек сізге ғана ұнап емес, оны көрген адамдарға да ұнау үшін сіздің монтажыңыз дұрыс монтаж болу керек. Дұрыс монтаж деп бізде эмоциялар, ондағы дыбыстар барлығы дұрыс орналастырылған видеоны біз дұрыс монтаждалған видео деп айтамыз. Оны мына екі видеодан көрсеңіздер болады. Happy birthday to you. Make a wish. Granny. Hello. Have you done your homework? Ada. For a general strike. Ready or not? Here it comes. Violent clashes with Live ammunition against. Deserve to get shot. Have a nice day, Mum. air strikes on rebel position. We are going to stay. Tablet. Go. Heavy fighting in Richmond. Dad, where are we? Rebel forces advance. Happy birthday to you. Make a wish, darling. Осы екі видеодан байқағандарыңыздай, сіздің видеоңыз керемет, адамдарға жағымды бір эмоцияны беретіндей видео болу үшін ешқандай голливудтық спецэффектін пайдалануының қажет жоқ. Сіздер ол үшін операторлық шеберлігіңіз және де монтаж саласындағы шеберлігіңіз болса болғаны, сіз эмоцияларды дұрыс біріктіріп, адамдарға көңіл-күй сыйлай аласыз. Монтаж жайлы жалпы түсінікті қалыптастырдық, не үшін, неге екенін түсіндік. Енді бағдарламаға көшсек болады. Достар, бағдарламаны орнатпай тұрып, алдымен Premiere Pro программасының жүйелік талаптарына тоқтала кетсек. Әрбір нәрсенің миы болатын секілді, компьютердің миы процессор. Бағдарлама сіздің компьютеріңізге орнатылу үшін сіздің процессорыңыз минималды түрде 6-шы буынды процессор болу керек, яғни Intel 6-шы буын. Adobe.com сайтында осы мәлімет жазылған, дегенмен менің компьютерім 4-ші буынды компьютер. Және де менің компьютерімде Premiere Pro бағдарламасы өте керемет жұмыс жасап тұр. Екінші талап операциондық жүйе. Операциондық жүйе сізде кемінде Windows 10 болу керек. Менің білуім бойынша Windows 8-ге де 2019 жылғы Adobe Premiere'ді орнатуға болады. Үшінші талап озу немесе RAM. Қазақша атауы жедел есте сақтау жады. Жедел есте сақтау жады сізде минимум 8 гигабайт болу керек. Тағы бір айта кететін жайт, бұл жедел есте сақтау жады Adobe Premiere Pro'ның тез жұмыс істеуіне тікелей
септігін тигізетін талаптардың бірі. Яғни сізде озу қанша көп болса, сіздің бағдарламаңыз сонша тез істейтін болады. Оны да мен практика жүзінде көріп жүрмін. Үшінші талап видеокарта. Видеокартаңыз қай жылғы болғаны қатты маңызды емес менің білуім бойынша, бірақ минималды түрде 2 гигабайт болуы керек. Енді бесінші соңғы маңызды талапқа келетін болсақ, не үшін маңызды дейін? Себебі бағдарламада өзіңізді комфортты, жайлы сезініп жұмыс істеуіңіз үшін сіздің мониторыңыз керемет сапада болуы керек. Мониторды Premiere Pro-ның сайтында HD форматында болса жеткілікті деп жазған, бірақ және де тәжірибеме сүйене отырып, бұл сападағы монитор жұмыс істеуде қолайсыздықтар тудырады деп айта аламын. Мониторды мүмкіндігі барынша жақсы сападағы минимум Full HD форматтағы мониторға ауыстырғаныңыз жөн. Ал сізде ноутбук болатын болса, онда амал жоқ. Өзіңізде бар ноутбукпен қазірше үйрене тұрыңыз. Бұл жерде айтылған жүйелік талаптар, достар, минималды түрде, яғни бұдан көп болатын болса, нұр үстіне нұр. Сіздің жұмыс істеуіңіз одан да жылдам болады, одан да қолайлы болады. Достар, әрбір нәрсенің жақсы жұмыс жасау үшін оған қолайлы орта жаратып беруіміз керек. Дәл сол сияқты біздің Premiere Pro бағдарламасына да қолайлы орта жаратуымыз керек. Ол үшін сіздің компьютеріңізде немесе ноутбугіңізде дисктің 2 түрі болады. Біріншісі SSD диск, екіншісі HDD диск. Әрине, егер сізде SSD диск болса, ол нұр үстіне нұр, себебі ол бағдарламаның жұмыс істеуін өте жылдамдатады десек те болады. Екіншісі HDD диск. Көптеген компьютерлерде бұл диск түрі орнатылған. Бұл дисклерге байланысты жағдай. Екінші жағдай, бізде жұмыс үстеліміз қай дискке орнатылған, соны анықтап алуымыз керек. Қалыпты жағдайда жұмыс үстелі, яғни рабочий стол S дискінің ішінде болады. Оны қазір өздеріңізге көресіздер. S дискісіне кіреміз, пользователи, админ. Осының ішінде рабочий стол дегенді табамыз. Мышканың оң жақ батырмасын басып свойствоға кіреміз. Оның ішінде расположение, яғни орналасқан жерін басамыз. Осы жерден біз оны D дискісіне көшіруіміз біз үшін тиімді болады. Не үшін десеңіздер, біз көп жағдайда мой компьютерді ашып, оның ішінде дисклерге файлдар мен видеоларды әрқайсысына жеке-жеке орналастырып отыруға ерінеміз. Бұл бірінші. Екіншіден, ол көп уақытты алады. Сол үшін біз рабочий столды компьютеріміз толып кетпес үшін компьютерде қай дискте орын көп, соған орналастырып алғанымыз біз үшін өте тиімді. Бұл компьютердің жылдамдығына еш әсер етпейді. Ол үшін переместить батырмасын басамыз. Этот компьютер, біреулеріңізде мой компьютер деп жазылып тұруы мүмкін. Оның ішінде көресіз, сізге қай дискіңіз көп орын бар. Менің жағдайымда E дискісінде орын көп екен. Сол үшін осы дискіге көшіремін. Ашамыз, сосын жаңадан папка, новая папка. Оны міндетті түрде рабочий стол деп ашуыңыз керек. Рабочий стол деп ашып, осы папканы белгілеп, выбор папки дегенді басып, применить деген батырманы басамыз. Сізден сол кезде сұрайды, рабочий столды ауыстырайық па сіз көрсеткен папкаға деп, сіз да батырмасын басасыз. Сол кезде барлық процесс автоматты түрде жүре бастайды. Барлығында дерлік операциондық жүйе S дискісінде орналасқан. Біздің қандай бағдарлама, компьютерге қандай бағдарлама орнатсақ та, ол S дискісіне орнатылады. Яғни, көріп тұрғаныңыздай көп орын алмай, орын бос тұрады. S дискісі толып кететін болса, сіздің жұмыс істеуіңіз қиындайды. Сол үшін біз рабочий столды өзімізге ыңғайлы етіп көшіріп алдық. Рабочий столды көшіріп алғаннан кейін, енді Premiere Pro бағдарламасын орнатуымыз керек болады. Premiere Pro бағдарламасын орнатудың 3 түрлі жолы бар. Біріншісі, олардың өздерінің официальный сайттарына кіріп, ол adobe.com деген сайт. Осы сайтқа кіріп, Ресей үшін жасалынған орыс тілді сайтқа көшеміз. Фото, видео и дизайн деген батырманы басамыз. Осы жерде бізге керегі Premiere Pro. Premiere Pro батырмасын басасыз. Ашылған терезеден купить деген батырма бар. Немесе бесплатно деген батырма бар. Купить деген, яғни сіз оны официальды түрде сатып аласыз. Сатып алғаннан кейін ол өздерінің пакеттері бар.
не айына төлеп тұрасыз, немесе бір жылға төлеп қойып, өзіңіз заңды түрде осы бағдарламаны пайдалана аласыз. Екінші түрі попробовать бесплатно, яғни Premiere Pro өзінің продукциясын, өзінің өнімдерін 7 күнге тегін пайдалануға рұқсат етеді. Бұл әрине біз үшін тиімсіз, бізге тиімдісі сатып алғанымыз жөн. Немесе сатып алуға ақшаларыңыз болмаса, интернетте көптеген видеолар бар, пиратский версия дейді, оны пиратский версияны өзіңізге тауып жүктеп алуыңызға болады. Бірақ ескерте кетейін, бұл өте қауіпті. Бағдарламаны орнату жайлы қысқаша мәлімет осы. Келесі сабағымызда енді біз бағдарламаның ашып ішіндегі мүмкіндіктері жайлы сөз ететін боламыз. Сонымен бүгінгі сабағымыз өз мәресіне жетті. Егер түсінбеген жерлеріңіз болса, комментарийде міндетті түрде жазып қалдырыңыздар. Барлығына жауап беруге тырысамын мүмкіндігі барынша. Және де ең бастысы келесі сабақтарымызды өткізіп алмау үшін менің арнама жазылыңыздар, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар. Үй тапсырмасы ретінде сіздерге ешқандай фотоаппарат, видеокамера алудың қажеті жоқ, болса тіптен жақсы. Өзіңізге ұнаған эмоцияларды видеоға түсіріп алыңыздар. Оны келесі сабақтарымызда монтажда пайдаланатын боламыз. Көріскенше күн жақсы.